Ертеңнен бастап қала мектептерінде сабақ аяқталып, түлектерді қоспағанда 24.237 оқушы жазғы демалысқа шығады. Осыған орай қала әкімдігінде 3 айға созылатын демалыс уақытын тиімді ұйымдастыру мақсатында жиын өтті. Жазғы кезең басталуға аз ғана күн қалып отыр. Балалар мен жасөспірімдерді жазғы демалысымен іспен айналысуын ұйымдастыру мәселені бүгінгі таңда анағұрлым өзекті әлеуметтік мәселелердің бірі болып табылады. Біздің жоспарлы стратегиялық құжаттарымызда ол бар, тиісті басқару шешімдерді біз қабылданғанбыз. Мамандардың айтуынша 4580 бала қала сыртындағы лагерлерде демалса, оның 120 орны тегін негізде болмақ. Бұған білім беру қорынан 7 миллион 200 мың теңге бөлінген. Одан бөлек мектеп лагерлері де жұмыс істейтін болады. Жиында қаралған тағы бір мәселе жасыл ел еңбек жасақтарын жұмыспен қамту. Мамандар бұл бағдарлама жастардың еңбек құқықтарын дамытып, туған елге деген сүйіспеншілігін арттырады деп отыр. Биылғы жылы 500-ге жуық өтініш келіп түсіп, оның 450-ін жұмыспен қамту көзделіп отыр. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда 50%-ға көп. Сондай-ақ бұл бағдарламаға биыл 73 миллион 300 мың теңге бөлінген. Бұл былтырмен салыстырғанда 2 есе көп. Ал жалақы мөлшері 14-16 жас аралығында 70 мың теңгені құраса, 16 жастан бастап 100 мың теңгені құрайтын болады. Жастарды жұмыспен қамту қазіргі таңдағы өзекті мәселелердің бірі болып табылатындықтан жасыл ел бағдарламасынан да бөлек қосымша жұмыс күштері қарастырылуда дейді жиналғандар. Осылайша жиында аталған екі мәселе төңірегінде талқылау қызу жүріп, қала әкімі мамандарға жұмыстарды тиянақты әрі толық орындауды тапсырды. Шығыла Баймұхан, Игорь Евстигнеев, Теміртау жаңалықтары.